Армардақты ғайын, қайырлы күн қымбатты көрермен, Ақжайық арнасында ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламасы бүгінгі тікелей эфирдегі хабарын бастайды. Студияда жүргізуші Шарипа Жұмабайқызы. Бүгін 14-ші қазан, дүйсенбілік істеріңіз берекесін берсін, көңіл-күйлеріңіз көтеріңкі болсын. Апта енді басталып жатыр, десек те баршаңызға табыс тілейміз, еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Кезекті әдеттегідей әдемі әнге берейік, кейін хабар қонақтарымен өздеріңізді толығырақ таныстыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Бармызды
Жалғастырамыз құрмет көрермен Ақжайық арнасы ақпараттық сазды күншуақ бағдарламасымен. Бірге сіздер бүгінгі хабарымызға қатысып отырған қонақтарымыз өздеріңізбен толығырақ таныстыра кетейін. Бүгінгі біздің қонақтарымыз өз өлкеңді танып білдемекші, өздерінің өлкесін тануды, елін тануды, өз өлкесінен тануды бастап жүрген жас туристтеріміз, біздің өлкетанушыларымыз қазір өздерін толығырақ жетекшілері таныстыра отырар. Республикалық менің отаным Қазақстан туристік слетінен жүлделі орын емген келіп отыр. Бүгінгі біздің өрендерімізді бастап келіп отырған облыстық балалар мен жасөспірімдер туризм және экология орталығының бөлім меңгерушісі Райгүл Әлмұханова хан бастап келіп отыр. Студиямызға қош келдіңіз. Жалпы өңіріміздің жас өлкетанушылары ел деңгейінде, ел көлемінде өтіп жатқан біраз жарыстардың, командалық жарыстардың, біраз шаралардың басқасынан көріп, жүлдегер жеңімпаздар үлгеріп жүргендігін жақсы білеміз. Жетістіктері өте көп. Бүгінгі күнге де, бүгінгі хабарымызға да үлкен бір ауыз толтырылып айтарлықтай жетістіктеріңізбен келген екеніңіз. Құттықтаймыз. Өздеріңіз толығырақ таныстыра отырсаңыз, бүгінгі қонақтарымызды айта отырсаңыз жетістіктеріңіз туралы әңгімемізді бастамас бұрын көрерменнің есіне сала отырайық. Құрметті көрермен, хабарымыз әдеттегідей тікелей эфирде өтуде. Хабар қонақтарына қояр тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз болса, құттықтаймын десеңіздер 28-58-69 нөміріне қоңырау шалуға болатынын естеріңізге сала отырайық. Және де 877-264-15 нөміріне WhatsApp желісі арқылы хабарлама жіберуге болады. Райгүл ханым, қош келдіңіз студиямызға. Әңгімені өзіңізден бастайық. Біздің орталықтың басты міндеті оқушыларға қосымша білім беру, туристік техника негіздерін, экологиялық өлкетану бағытта оқушыларға тәлім тәрбие беріп отыру. Ең бірінші енді патриоттық тәрбие, өз өлкені танып білу және сонымен қатар өзіміздің елімізді танып білу арқылы оқушыларға үлкен тәрбиесіз берген білім тол деп Әл-Фариба атамыз айтқандай тәрбие жұмысымен кең түрде айналысады. Ең бастысы мына біздің формалары, тәрбие берудің формалары бізге слетке қатысады, жарыстар, акциялар бәрін бізді аудандық деңгейде өтеді, содан кейін облыстық деңгейде өтеді және республикалық деңгейде ұйымдастырылып отырады. Осы бірнеше байқауларға оқушылар қатысады. Енді осы оқушылар бәрі де аудандық деңгейдің жеңімпаздары. Мен отан Қазақстан слеті бізде аудандық кезеңде өтеді. Содан жеңімпаз атанып облыстық деңгейге келіп, одан облыстық деңгейдің жеңімпаз атанған оқушылардан таңдаулы біріктірілген түрлі бағытта жарыстың қорытындысы ретінде Мен отан Қазақстан туристік слеті 2 жылда бір рет өтеді. Бірінші 2 жылда биылғы өткен Ақмола облысы Бурабай ауданы Қаторкөл ауылында өтті. Бұл ұйымдастырушы республикалық қосымша оқу әдістемелік орталығы. Оқу білім және министрінің ұсынысымен жыл сайын ұйымдастырып келеді, 2 жылда бір рет. Сондықтан оқушылардың жетістігі мол. Өйткені Батыс Қазақстан облысының жалпы туризм қызметін, өлкетанулық, экологиялық қызметін жинақтала келе осы слетті біз көрсетіп отырмыз. Деңгейімізді енді айтып өтетіндей жалпы командалық 17 команданың ішінде біз бірінші орынға ие болдық. Аудандар бізде 12 ауданда турист орталығы бар. Жалпы облыс бойынша 14 турист орталығы жұмыс жасайды. Соның ішінде мына біздің команданың құрамында Бәйтерек аудандық туризм орталығынан жас туристер станциясының үйірмешілері және Ақжайық ауданының жас туристер станциясын және біздің орталықтың үйірме мүшелері қатысты. Қазір әркім өзінің атқарған жұмыстарын толық айтып өтеді. Енді бұл жарысқа біз жыл бойын дайындалады десек қате емес. Айтып отырмын, аудандық кезең өтеді, сол экспедиция оқушылар қатысады. Жайық Орал, Мен отан өз өлкем танып біл деген экспедиция ұйымдастырып, сол оқушылардың іздестіру зерттеу жұмыстарын жинақтап әкеліп біз осы жарысқа ұсынамыз. Ғылыми жобасын ұсынып іздестіру зерттеу жұмыстарын 5 бағыт бойынша қатыстық. Оның ішінде тек қана өлкетану емес, экология да бар және туризм бағыты да бар. Сосын жалпы командалық визит карточкасы деген жарыс болды. Соның бәрі 5 бағытынан біз бірінші, екінші және 5-ші орындарды иеленіп, жалпы командалық 17 команда, республиканың 17 командасы ішінде бірінші орынды иелендік. Енді бұл өткен ұйымдастырылған жарыс негізі Қазақстанның інжу маржаны керемет Бурабай елінде өтті. Керемет ауасына балалар демалып отырып, экскурсияға шығып, саф ауасын демалып, керемет деңгейде ұйымдастырылған жарысқа үлкен жетістік деп ойлаймын. Батыс Қазақстан алғандар үшін, туристтер үшін өлкетану бағытта көптеген жұмыстарын көрсетіп, экологиялық іздестіру зерттеу жұмыстарын жақсы көрсете білді. Енді жеке жеке айтқанда
өлкетану бағытынан бізде туған өлке сапақтары бағытына қатыстық. Онда да 17 команда өздерін экспедициядан қорғайтын болды. Одан кейін экология бағытына экологиялық соқпақ және экологиялық жайық орал экспедициялар жылсайын өтетін бізде. Сол жайық орал экспедициясын жұмысын ұсынды оқушылар. Одан біздер жүлделі бірінші орын алдық. Және біздер экологиялық соқпақ бағытында онда бағыттарды анықтай арқылы спорттық бағдарлаудың да қатысы бар. Бізде өлкетанулық бағытта экологиялық соқпақ, өлкетану соқпақ болды. Солардан да біздер екінші, бірінші орындар алдық. Сол нәтижесінде жалпы команда бірінші орынға. Енді әріптестеріме сөз берейін. Байтерек ауданы жетекшісі жас маман Асхат деген біздің өте бір жаңа орысша айтқанда фанат дейді. Өзінің жұмысын өте сондай майталманы жас маман. Осы кісінің жұмысын өзі таныстырып кетер деп ойлаймын. Жақсы. Асхат мырза, қош келдіңіз студиямызға. Әңгімемізді бастамас бұрын көрермен есіне сала тұрайық. Мына жерде мінекей әдемі өлкетанушылардың суреттері. Осы барғанда экспедиция барғанда суреттер ғой. Өте әдемі. Осы жерде өте экранға шығып тұр. Көрермендеріміз көріп отырған болар. Әңгімемізді жалғастырып отырайық. Қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Мен өзім Бәйтерек аудандық жас туристер станциясынан экология бөлімінің меңгерушісі және қосымша білім беру педагогы болып табыламын. Біздерде қазіргі кезде 2005 жылдан бастап Бәйтерек ауданында туризм орталығы жұмыс атқаруда. Осы қазіргі таңда төрт бағыт бойынша жұмыс атқарамыз. Бұл туризм, өлкетану, экология және спорттық бағдарлау бөлімдері болып табылады. Бұл жерде оқушыларымызбен тіке жұмыс істеген кезде экспедиция, туристік жорықтар арқылы, экскурсиялар арқылы өте тығыз қарым-қатынаста мектептермен байланыс жасап, өз өлкемізді зерттеуде. Яғни әр адамның кіші отаны болады, өзінің ауылы дейді. Сол ауылдың тарихын, топонимикасын зерттеуде, салт-дәстүрлерді терең меңгерту мақсатында біздер көптеген жұмыстар атқарып келеміз. Осындай игі істер нәтижесінде біздер мысалы облыстық, аудандық деңгейде өтетін жарыстардың бәрінде жүлдегер атанып жүрміз. Сол нәтижесінде биыл мына 2019 жылы өткен республикалық мен отаным Қазақстан атты туристік экологиялық экспедиция қатысып келдік. Осы үлкен қуаныштымыз, оқушыларымыз осындай сенімді толық атқарып ақтап осындай жеңіспен оралып келе жатырмыз. Өзіңіз шәкірттеріңіз туралы таныстыра тұрсаңыз бізге. Бұл жерде мына жерде отырған Боранбаева Жанылсын Қасым Аманжолов мектебінің оқушысы жас өлкетанушы үйірмесіне қатысады. Өзінің үйірмеме ол 3-ші жыл қатысуда биыл. Ташыматов Бақтыбай экотурист үйірмесінің қатысушысы 3-ші жыл биыл тәлім алуда. Ибрагим Бақтияр 2-ші жыл қатысуда, бірақ та қазіргі кезде үлкен үміт арттырып отырмыз, үлкен үміт күтеміз. Осы Бәйтерек ауданынан келген оқушыларымыз, сонымен қоса Майданов Нұрлан Ақжайық ауданынан қатысып отыр, және Әділгерей Артур облыстық туризм орталығының оқушысы. Осы сонымен қоса республикалық деңгейге тағы да бізден 8 оқушы қатысқан болатын. Бұл Оңғарова Эльвина Бәйтерек ауданынан, Мақсот Темірлан, Махамбет, және осы оқушыларымыз барлығы біріккен команда болып, құрама команда есебімен республикалық деңгейде үздік нәтиже көрсетіп, 17 команданың ішінде жеңімпаз атанды. Жақсы, рахмет. Расымен де осындай оқушылардың бұл енді сабақтан тыс уақытта, қосымша білім беру орталықтары деп жатырмыз жаңағы, бос уақыттарын тиімді өткізіп, оның ішінде бұл оқушылар, болашақ жастарымыз, еліміздің болашағы өзінің өткенін білу арқылы өздерінің болашағын болжай алады. Ал өткенді білу үшін өткен тарихыңды білу керексің. Ол үшін еліңді, жеріңді, өзіңнің өлкеңді дұрыс танып білуің керек. Сондықтан балалардың осы бағытта осындай туризм орталықтарына облыстық, жаңа айтып жатырсыз, біздің әр ауданымызда аудандық туризм орталықтары жұмыс жасайды. Сол жердегі өлкетану үйірмелеріне қатысып өздерін жақсы жағынан көрсетіп жатыр. Және де осындай үлкен республикалық жарыстарға барып көзбен көріп, өзге де қаламыздағы, өзіміздің еліміздегі біраз тарихи орындармен танысып жатыр. Олар өздерінің таным көкжиегін арттырып келіп жатыр. Өздері сияқты өзге де еліміздің әр өңірінен келді деп айтып жатырсыздар. Жаңа 17 команда болды деп жатырсыздар. Өздері сияқты замандастармен, жас өлкетанушылармен танысып, достасыпта жатқан болар. Өздерінен сұрай отырайық, қандай әсермен оралғандарын. Жаңылсын, өзіңнен бастайық. Арамыздағы қыз бала өзің, жалғыз өзің бүгін келіп отырсың өлкетанушылардың арасынан. Қош келдің студиямызға. Өзіңді таныстыра отыр бізге толығымен.
жанага стажым айтпеткенде Байтерек ауданынан жас өлкетанушы ермес окушусумун. Быйыл 11-нчи сыныпты бүтөмүн 2020 жылдын. Жана осы жарышка барган кезде республикалык эки күн ичинде көптөгөн достор таптык. Жалпы биздин багытыбыз боюнча эки окуушу катыштык. Жалпы эки кезеңден турат. Бирөөндө жалгыз өзүм катыштым жоба коргоо максатында өз өлкөңдү таанып бил багытында. Жана да экинчи кезеңде эки окуушу болуп катыштык. Бул жерде биз Бурабай мекенин аралап, сол жерде тапшырмалар орундаган болатынбыз. Квест түрүндө өттү. Жалпы экинчи кезең тууралуу Артурга сиз берсем. Экинчи кезең тууралуу жакшы Артурдан сурап отурайык. Артур, кош келдиң студиябызга. Өзүңдү тааныштырып отурсаң, жалпы ошо облустук туризм орталыгына кай убакыттан баштап, кай сыныптан баштап барып жүрсүң, эмне үчүн барып жүрсүң жана де жаңы өтүп жаткан үлкен республикалык сүйлөк кандай деңгээлде өттү, калай өттү, асири менен бөлүшүп отур. Кош келдиң студиябызга. Саламатсызбы? Эң алдымен кайырлуу күн. Мен туризм спортуна негизинен 5-чи сыныпта келдим. 5-чи сыныптан эң алдымен мектептин ичинде туризмден көрсөттү бизге калай экенин. Содан кийин биз кызыгып барган болатынбыз. Мен жетекчим Беркингалиев Фархат Сырмыл болатын. Соган бардык. Содан кийин бизге унады, походторго чыктык. Деген спортпен айналсам. Сол спортта Бурабайда жарыш болады деп барасың ба деп жакшы дедим. Барам дедим. Содан кийин мына Бурабай жеринде Абайхан алаанында жарыш болот. Жана айтып кеткендей экинчи күн жарысы Абайхан алаанында болот. Абайхан алаанында болот. Ол жерде бизге градустар берет. Мисалга мындай жерден мындай жерге дейин пунктка мындай градуста барасың дейт. Биз сону табуу үчүн колубузга компасты алабыз. Сонун градусун табабыз. Тапкандан кийин арасы канча метр сону өлчөп шак менен өлчөйбүз. Өлчөгөндөн кийин бизде 12 пункт болот. 12 пункттун баарына осылай барып чыктык. Барып карта өзүңүз карта сыздык содон кийин жүргөн жолубуз боюнча. Унадыбы Артур өзүңө? Маган унады. Бул алгач рет катышып отурган үлкен республикалык деңгээлдеги жарышыңбы? Осы ия алгач рет. Бурабайга мурун соңду бардыңбы? Жок, бармадым. Биринчи рет барып отурсуң. Калай экен биздин Бурабайыбыз? Энди Казакстан Швейцариясы дейди го. Элим Казакстан Швейцариясы дейди го Бурабай деп. Сол маган өтө унат. Керемет жер экен. Табигаты керемет жер. Расмен де саф абасы, керемет жасыл табигаты, өзүбүздүн сондай үлкен бир байлыгыбыз биздин Бурабайыбыз. Шетелден келген конактарыбыз да табигатына тамсанып карайт. Жаксы асир менен оралгандарыңыз көрүнүп тур. Окуу маусуму энди башталып жатса да аздап сабактан демалып тыныгып келген боларсыңдар, э? Достор таптың ба өзге өңірлерден? Достор таптык. Барлык жерден, барлык жерден танысып, араласып, бизде мисалы мындай кисилер бар деген сыяктуу айтып араласып кеттик. Инстаграм, ватсапта сүйлөшүп турасың, э, азыр достарың менен. Жакшы. Артур, жалпы адамда кандай да бир жаңагы кызыгуучулук менен кызыгуучулугу болсо, бир спин айналышса, үйүрмөлөргө катышса да анын алдында бир койгон максаты болот. Болмаса бир максат койдуртууга сеп болуп жатат. Өзүң ошол облустук туризм орталыгына барып катышып жүрүн дейсиң 5-чи сыныптан. Азыр неше сыныпта окуйсуң? Азыр 11-чи сынып. Азыр 11-чи сыныпта. 11-чи кезинде окуу керекмин, бирок мен 9-чи сыныпты бүтүрүп, азыркы таңда Орал гуманитарлык техникалык колледжинде окуймун. Кандай мамандыкта окуп жатасың? Дене тарбиясы жана спорт мамандыгында окуйм. Болашак мугалимсиң өзүң, э? Жакшы. Спортка жакын экенсиң. Энди алга койгон кандай максатың бар? Биздин өзүбүздүн өлкөбүздү дамытуу багытында, өзүбүздүн жаш өлкөтанышларыбызды дайындоо максатында балким бир ойлаган жоспарларың бар болор өзүңдүн? Мен өзүм айтып кеткендей спорттук багдарлоо спорт менен айналсам, сол спорттан энди алга карай дамытсам деп жана да өзүмдү облыстык жана республикалык деңгээлдин чемпиону болсам деген арманым бар. Сону орындауга энди талпынып жүрмүн. Жакшы, рахмет. Айнемиз жалгастыра отурайык. Кош келдиң студиябызга. Микрофон ала коюңуз, өзүңүз толугураак тааныштыра отуруңуз бизге. Мен Майданов Нурлан Жалгашулу. Тайпа-Орто жалпы билим беретин мектебинин 10-чу сынып окуучусумун. Мен туризмге 5-чи класста мен катышып келем. Маган
Ақжайық ауданынан келіп отырсыз, иә? Иә, Ақжайық. Мхм. Неше сыныпта оқисыз қазір? Мен дейін қазір 10-шы сыныпта оқимын. Мхм. Ауданда туризм орталығы жұмыс жасайды. Жасайды. Мхм. Қандай шаралар өткізіп тұрады, қандай жұмыстар ұйымдастырылып тұрады? Бізде ай жарыстар болып тұрады, іріктеу кезеңдері. Содан облысқа іріктеп шығарады. Жарыстан өткізіп жеңімпаздарын. Жаңа Артур айтып жатыр, мен 5-ші сыныптан бастап қатысам, осы туризм орталығына барып жүрмін. Бұл десекте алғаш рет барып отырған үлкен деңгейдегі жарысым деп. Сен қандай жарыстарға қатысып жүрсің? Бұған дейін менде туризм бағыты бойынша ірі жарысым болды, Бурабайдағы алғаш рет. Былай бұдан бөлек облыстық жарыстарға қатысып жүрген боларсың? Қатыстым. Жалпы қазір аудандық туризм орталығында көп пе? Осы өзінің өлкесін танып білуге деген құмар жастар. Көп, көп. Нешінші сыныптан бастап қабылдайды 20-ге? 20-ге 5-ші сыныптан бастап қабылдайды. Қазір 10-ші сыныпта оқисың, болашақта осы туризм саласына бару, еліміздің туризм саласын дамыту мақсатында жұмыстану деген жоспарың жоқ па? Қандай мамандық таңдаймын деп отырсың өзің? Туризм бағыты бойынша мамандық таңдаймын. Құтқарушы болу. Оқығым келіп еді. Жақсы, рахмет, сәттілік тілейміз. Әңгімемізді жалғастыра отырайық, мен оң жанында қонақтармен таныса отырайық. Қош келдіңіздер студиямызға, өздеріңізді көрермендеріңізге таныстыра отырсаңыз. Мен Асхат ағайдың оқушысымын. Маған Асхат ағай айтты, 7-ші сыныпта қатысып көресің бе деп. Мен 1-ші сыныпта жарыстарға бардым, ұнады маған, сосын ары қарай барып жарыстар өте қызық болды. Сосын сол алғаш кірет, осы Бурабайда болған жарыс, сол республикалыққа бірінші шығып тұрмын. Осы қасымда отырған Бақтыбаймен бірге екеуміздің сайысымыз экология туралы. Ол екі этаптан тұрды. Сол бірінші этап ол Бақтыбай қорғады өзі, Жайық Орал экспедициясын. Екеуміз сол бана Артур айтқандай, сол градустарды компаспен аттық, жүрдік. Сол бізді орманға апарды. Орманда қарағайлар, солардың табиғаты күшті. Ұнады, иә? Ұнады. Табиғаты. Жақсы. Жалпы біз білеміз, біздің хабарым, біз үнем осы облыстық экология және туризм орталығымен шығармашылық байланыстамыз. Біздің хабарымызға біраз өлке танушы өрендеріміз, жастарымыз келді. Бүгінде оны біраз оқу бітіріп те кетті. Осы туризм саласы бойынша білім алып жатырғандар бар жоғары оқу орындарында. Жас туристеріміз келді. Жалпы облыстық орталық, осы туризм орталығы біраз шаралар ұйымдастырып жатады. Көптеген шаралардың өзіміз басқасында жүреміз, көреміз. Жалпы осындай орталыққа бару оқушыларды, өрендерімізді қандай жағына тәрбиелейді деп ойлайсың? Біріншіден сабақтан тыс нәрселер өте көп. Мысалы мен білмеген, мысалы сабақтан алып жатқан білім, туризм білімі ол жоғары деп ойлаймын. Көп нәрсе үйрендім мен. Мен дейтін жапырақтардың қандай түрлері болатынын, теректердің қандай түрлері болатынын, картасызды, соның барлығын туризм арқылы үйрендім. Айналадағы өзіміздің бізді қоршап тұрған керемет табиғатты танып білуіңізге үлкен септігін тигізіп жатыр екен. Бақтыбай мен де таныса отырайық. Қош келдіңіз студиямызға. Қош көрдік. Мен Тажмұратов Бақтыбай, осы Асхат ағайдың оқушысы болып табыламын. Қазіргі таңда 3-ші жылым. Осы бұйырса 2020 жылы мектепті аяқтаймын, 11-ші сыныпты. Осы Бурабайға барған жарысым менің де ең алғаш үлкен жарыстарымның бірі болды. Әрине жарыс алдында көптеген қобалжулар болды, қорқыныш болды. Өйткені ең алғаш рет республикалық жарыс, үлкен дода, мында қалай көрсетемін өзімді деген ойлар болды. Бірақ та жарыс өте келе, жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Жаңа айтып кеткендей, бірінші біздің бағыт бойынша, экология бағыты бойынша екі бөлім болды. Бірінші бөлімде ол жоба қорғау керек болды. Ол жоба ретінде біздер осы жылы жазда өткізілген Жайық Орал
2019 туристик экология экспедициясы кезіндегі жүргізген зерттеулерімізді қорғап бардық. Ол кезде бірінші орын алдым. Келесі бөлім ретінде бізде экологиялық соқпақ салу керек болды. Біздің мақсатымыз белгілі бір градустар беру арқылы біз сол өткен жерлеріміз жүріп, квест сұрақтарға жауап беріп, сол өткен жерлеріміздің экологиялық соқпағын салып, оны біз әділ қазалқаларына көрсету қажет болды. Біздер бүткіл берілген тапсырманы толықты орындап шықтық, жүлделі екінші орын алдық. Бурабайда демалғанымыз маған өте қатты ұнады. Барлығы жоғары деңгейде болды, біз көптеген достар таптық, басқа облыстардан келген, басқа қалалардан келген балалармен достастық, таныстық. Жақсы. Жалпы еліңді тану, өлкеңді танудан басталады. Өзіңіздің туған жеріңіз, туған ауылыңызды зерттеу экспедициялары жүріп отырады ма? Жүріп отырады, әрине. Осы туризм үйірмесіне қатысу арқылы мен көптеген мәліметтерді білдім. Мысалға айта кетейік, Қазақстан ең алғашқы келген теміржол осы біздің батыс Қазақстан облысы арқылы өткенін білген болатын. Ол сен үшін үлкен бір жаңалық болды, иә? Осы орталыққа бару арқылы біліп жатсың. Жақсы, мына жер жетекшілерімізден де сұрап отырайық. Асхат мырза, жалпы аудандық туризм орталығында қанша өзіңіз оқушыларыңыз бар? Қанша шәкірттеріңіз бар? Үш үйірмемен жұмыс атқарып отырмын. Бұл екеуі экология бағытында болса, біреуі өлкетану бағытында жұмысты атқарамыз. Барлығы 39 бала, 39 оқушымен жұмыс істеп отырмын. Негізінен ол тек қана өзіміздің үйірме оқушылары емес, сонымен қоса басқа да қосымша білім беру педагогтарымен тығыз қарым-қатынас арқылы, яғни бір-біріміздің үйірмелерімізге қатысу арқылы өзімізді шындап бір отырамыз. Мысалы, тәжірибе алмасу мақсатында көптеген істер атқаратын боламыз осындай. Жақсы. Бізде WhatsApp желісі арқылы хабарламалар келіп жатыр, оқи отырайық. Сәлеметсіз бе, Күншуақ бағдарламасы, облыстық туризм орталығы, балалар мен жасөспірімдер деп айтып өтті. Бұл жерде бірінші курс студенттері қатыса алады ма деп сұрақ қойғым келеді дейді. Және де тағы да бір хабарлама. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы. Менің қызым осы облыстық туризм орталығына қатысады. Гитара мен ән шырқайды. Айтқым келгені, бұл балаларды тек жақсы жағына тәрбиелейді. Жаңа айтып отырсыздар, өздерінің өлкелерін танып біледі деп түрлі жарыстар, түрлі сайыстар, түрлі экспедициялар ұйымдастырып отырады. Маған әсіресе ұнайтыны осы. Балаларды қыс мезгілінде тіпті күннің суығына қарамастан, балаларды шыдамды болуға, төзімді болуға үйретеді. Балаларды шаңғымен жарыстырады, түрлі спорттық сайыстар ұйымдастырылады, жаз мезгілінде шатырлы палаткалар құрып, лагерлер ұйымдастырып жатады. Бұның өзі баланың демалысын жақсы өткізіп қана қоймай, денсаулығын арттыруға да үлкен сеп болады. Облыстық туризм орталығына жасай беріңіздер деген келеді. Керемет шәкірттеріңіз көп болсын, ата-ана атынан деп айтып өтсеңіз болады дейді. Рахмет дейміз көрермендерімізге, жақсы тілегін білдіріп жатыр. Айгүлхан жаңа сауал қойып жатқан көрермендеріміздің. Біздің облыс орталығында жалпы 62 үйірме 600-ден астам оқушы тәрбиеленеді. Енді көріп отырғандай балалар деген мектепте білім алса, біздің орталықта жалпы қосымша білімдерін толықтырады. География, тарих, әдебиет осы отырған балалар жан-жақты экологиялық білімдерін тоқты, өлкетанылық бағытта өздерін жан-жақты дамытады. Енді мына ата-ана қойып отыр, неге бірінші курс студенттері қатысады деп. Айгүл ханым, қазір сөзіңізді бөлейінші, осы сауалға қазір толығырақ жауап бере отырасыз. Алдымен қоңырауды қабылдап алайық. Көрерменіміз күтіп қалар. Сәлематсыз ба, тыңдап тұрмыз. Тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн. Алло. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба. Тыңдап тұрмыз сізді. Қазіргі кезде тікелей эфирден көріп отырмын. Жаңа батыс Қазақстан облысының өрендерінің жеңістеріне өте риза болып отырмыз. Осы өрендерге сәттілік тілейік деп хабарласып отырған жайымыз бар. Аха, қайдан хабарласып отырмын дедіңіз? Орал қаласынан. Осы батыс Қазақстан облысының атынан шыққан жаңа туризм бағытында өте үлкен жетістікке жетіп отырған балалар, соның ішінде жаңа Ақжайық ауданының және Бәйтерек ауданының балалары екен. Балаларға тек қана жеңістер тілейміз, сәттіліктер тілейміз. Бұл біріншіден жаңа жетекшілерінің еңбегі және екіншіден осы балалардың еңбегі деп санаймыз. Өте қуаныштымыз. Рахмет сізге, уақытыңызды бөліп хабарласып жатсыз. Әңгімемізді жалғастыра отырайық. Жаңа көрермен сауалына тоқтап жауап берді. Бізде
үйірмеге жалпы айтып отырым, 18 жасқа дейін қалданады. 18 жаста балалар бітіріп, келесі өздерінің мамандықтары бойынша жұмыстанады. Енді мына үйірмен маңыздысы айтып отқан балаларға мамандық таңдауға көмектеседі. Өзімізде де үйірме бар, аудан бойынша үйірмелер бар. Солар балаларын өзімізді бітіріп кеткен үйірме оқушыларын кездестірсек, қазір таңда туризм мамандығын, география пәнін таңдаймыз деп мен өзімде қуанамын. Оқушыларым болған кезде түрлі деңгейде өздерінің қай қабілеті ашылады, жан жақты қабілеттері ашылады да сол мамандық таңдауға септігін тигізеді. Сонымен қатар енді бізде өлкетану ғана жұмыс емес, біздің орталықта туризм бағытты жұмыс жасайды, экология жұмыс жасайды. Мына үлкен экспедиция жайық орал бізде жыл сайын өтеді. Осы бағытты қорғап келгенде сонда ол тек қана біздің ғана жетістігіміз, бүкіл аудандық облыстық деңгейдегі туризм орталықтарының жетістігі деп санаймын. Осындай үлкен дәрежеге жету жақын арада енді мақтанып өтіп, тағы да өзіміз туристердің жетістігін атап өткім келеді. Осы үшімен 10-18 аралығында Шымкент қаласы, Шымкент облысының Қатар Машат деген жерінде біздің Қазақстан Республикасының чемпионаты өтті. Содан біздің туристер жалпы командалық үлкендер тобы бірінші орын, жасөспірімдер бірінші орын және кіші топ жалпы командалық бірінші орындарды ие болып, сондай жүлделі қоржындары толық жүлдемен оралып келатыр қазір жолда. Соған біз өте қуаныштымыз. Басқа да әріптестерімді осы эфирді пайдалана отырып құттықтағым келеді. Бұл деген барлық жетістіктердің қорытындысы ол да финалы болып саналады. Қазақстан Республикасының кубының көп туристік көп сайыстан кубогы. Содан біздің төрі жетекшілер Кәмшат Идрисмет Әлиева, Ұлан Халенов және аудандық турист үйірмесіне қатысушы үйірмешілер және ол біздің туризм орталығының үйірмешілері осы сәттіпайдан құттықтағым келеді. Бұл жерде орайды айтқан айтып өтетін жағдай тек қана біздің ғана жетістігіміз, аудандық мұғалімдердің де жетістігі. Өйткені олар бізге оқушыларын дайындап әкеледі. Біз одан ары қарай облыстық деңгейде оқу жаттығу жиынын жасаймыз. Жарысқа әзірленер алдында бір жыл бойы әзірленеміз дегесі қате емес ол деген. Өйткені ол оқушы үйірмеге қатысады. Сосын біздің аудан қалаға келіп жарыстан орын алған балдар таңдау қалаға келгеннен кейін оқу жаттығу жиыны өтеді. Біздің осы жарысқа барардың алдында бір жыл бойы оқу жаттығу жиынына қатысып оқушылар дайындалды. Аудандан дайындалып тұрған оқушылардың әрі қарай мына ереже бойынша дайындаймыз. Бізде туристік кешен ғой, биолог деген, сонда оқушылар жатады. Суда орын алса тамақтану бәрін ұйымдастырамыз. Қаржы қаражатын білім басқармасы арқылы туризм орталығы өзі жоспарлы ұйымдастырылады. Біздікі ұйымдастыру жұмыстары енді. Сонда облыстық білім басқармасының бұйрығымен шығып осы оқушыларды алдыртып, енді оның бәрі де үлкен жұмыс қой. Біздің жалпы команда таныстыру деген тапсырманы айтып отырмыз. Ол туралы айтқым келеді. Визит карточкасын оны әсіресе өзімізде орталықта әзірлейміз. Мен әріптестермен бірге визит карточкасын команда таныстыруымыз керек. Батыс Қазақстан облысымызды және жарқыратып көрсеткіміз келеді. Сол кезде әзірленген кезде мына оқушылармен түрлі жағдайлар болады. Әзірленеміз. Олар мына көріп отырсыздар костюмдерін де Мария салоны арқылы тігілген костюм. Мария ханымның өзінің қолынан шыққан костюмдер. Керемет жарқырап тұрған көк түс пен ақ түсті костюмдер балаларға бірдей костюмдер тігілді. Сонымен мына визит карточкасында біздерден компьютерлік дизайн, түрлі видео түсіру арқылы алдын ала дайындаламыз, сценарий құрамыз, батыстың немен көрсетеміз деп үлкен сондай дайындықпен баратын болып тұрсыз. Үлкен дайындықпен болады, өйткені біздің басшымыз енді немесе өзіміз және осы орталықта әріптестеріміз талап, біздің басшымыздың талабы жоғары болды. Әлі де ісін жалғастырамыз деп ойлаймыз. Енді білесіздер, жақын арада дүниеден озып кетті ол кісі. Ол кісінің талабы айтады бізге, енді ойын түрінде айтады, бірінші орын алмасаңдар орала келмеңдер дейді. Біз релисті алып тастаймыз дейді. Сосын сен өзіңе түйсігіне қоясың мақсат. Сен балаларыз, мен де бір бала сияқты өзімдегі түйсігіме солай қоямын. Мен бірінші орын алуым керек. Мен бөлімге жауап беремін ғой енді жетекші ретінде. Сосын қасымда әріптестерім де мені қолдайды. Мен керемет аудандағы жетекшілер. Соларды өзіміз бірігіп солай жұмыстай, сол бірінші орын алмасақ болмайды деп. Қазір таңда да мына Кәмшат Идрисін кеше жарысқа кетті. Басқа да әріптестерім ұлан деп айтып отырмын. Олар да сол бірінші орын алып келеді. Біз Батыс Қазақстан үшін өте мақтанамыз. Республикаға барған кезде сенде патриоттық сезім балдармен бірге оянады. Оларда да оянады деп ойлаймын. Өзің одан сайын жарқырайсың. Өйткені саған басқа әріптестер батыс деп қарайды. Батыс дегесін олар біледі, туризм саласынан батыстың жоғары деңгейде екеніне мақтанған емес. Оны көріп жүр, әлі де дәлдеп келе жатыр. Енді болашақта мына
біздің бұрынғы директорымыздың ісін одан арға сол ісі жалғаса берсін деген туристік өлкетану қызмет, экология мәдениетін қалыптастыру, өлкетану саласын жандандыру. Осы біздің басты мақсатымыз жұмысты жасағасын, енді осында жетістікке жеткім келеді, сондықтан да басқа да әріптестеріме шығармашылық табыс тілеймін. Жақсы, рахмет. Бізде WhatsApp желісі арқылы хабарлама келіп отыр. Саламатсыз ба? Тікелей эфирде отырған Асхат Серікқалиевтің қарындасымын, Тасқаладан дейді ағамды және барша шәкірттерін жеңіспен құттықтағым келеді. Өлкетанушы ғалым Кесемединов мырза сәлем айтып жатыр, біз сізді мақтан тұтамыз дейді. Ғалым Кесемединов балаларға тарихи ақпарат жинауда көмектескен тұлға дейді, сондықтан баршаңызға сәттілік, балалардың жеңістері мен жетістіктері көп болсын дейді. Осы біз негізінен өлкетану бағытында республикалық деңгейге шығарған жобамыз бұл. Тарихы терең Тасқала өңіріне деген экспедицияны көрсеткен болатынбыз. Бұл жерде біздер экспедиция екі рет барған болатынбыз Тасқала өңіріне. Тасқала өңіріне барған кезде бізге үлкен көмек көрсеткен осы барша әріптестерге және де осы өлкетанушы Тасқаладан құрметті азаматы болып табылатын Хисмеденов ғалым Ғаниұлына алғысымызды білдіреміз. Ол кісіден алған құнды мәліметтер нәтижесінде біздер өзіміздің жұмысымызға тағы да дәлел қосып, осыны тереңірек көрсету мақсатында республика деңгейінде көрсеткен кезде, ашқан кезде бұл әрине, бұл үшін бізді де көп айтады, осында дейді, қайтқанда Қазақстан территориясындағы алғашқы темір жолдың тарихын зерттеген кезде біздер осы Тасқала өңіріне келген екен ең алғашқы поезд, яғни батыс өңірі, сол батыс өңірін толығымен көрсетіп, осындай қандай экспедицияларға шығып отырдық, соның бәрін нәтижесін көрсеткен болатынбыз. Сол кезде бізге үлес қосқан осы ғалым Ғаниұлы және Орал қаласындағы темір жол музейінің негізін қалаушы Михаил Тихонович деген адам бар, өлкетанушы, және де мына өзіміздің туризм саласында еңбек атқарып келе жатқан әріптестерімізге, облыстық туризм орталығының педагогтарына, ұйым бөлім басшыларына және өзіміздің әріптестерімізге бәріне де алғысымызды білдіреміз. Бұл деген бір адамның жетістігі емес, бұл ұжым болып атқарған еңбектің нәтижесі деп білеміз. Жалпы балалар қандай да бір зерттеуді қолға алмас бұрын міндетті түрде олардан бұрын зерттеген, олардан бұрын осы тарихты жетік білетін мамандармен, өлкетанушылармен бірге жұмыстануға әрине олардан үйренері көп, білері көп, сондықтан өздерінің білімдерін арттырып жатыр деп ойлаймыз. Жақсы тілектерін білдіріп жатқан көрермендерімізде көпшілік, бізде жақсы тілегін білдіріп жатыр, барлығы балаларға сәттілік тілеп жатыр. Мына жерде бір жақсы хабарлама келген. Қайырлы күн, күн шуақ бағдарламасы, балаларға сәттілік тілегім келеді, эфирден көріп қуанып отырмын. Осындай біздің жас өлкетанушыларымыз қашанда елімізді тек биікке көтеретіні сөзсіз дейді. Жұмыстарыңызға сәттілік тілегім келеді. Облыстық туризм және экология орталығына барша оқушыларыңыз тек қана жеңіспен орала берсін, біздің намысымызды арттыра берсін деген тілегімді білдіргім келеді дейді. Көп-көп рахмет дейміз көрермендерімізге. Желіде қоңырау бар екен, қабылдайық. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз, тікелей эфирдесіз. Алло. Аха, алло. Қайырлы күн. Аха, саламатсыз ба. Саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз сізді. Аха. Менің қызым Серікова Асылжан осы туризм орталығындағы үйірмеге қатысып жүр. Бір жылдай уақыт болды. Соған айтарым, бір жылдың ішінде, аз ғана уақыттың ішінде болса да, қызым деген көптеген жерлерге шығып, экспедицияларға шығып, көптеген жерлерді көріп келді. Соның ішінде осы жаз айында, маусым айында Тасқала ауданына барып келіп, көптеген ауылдарды аралап, өзінің көрген білгенін айтып жеткізе алмай, қуанышында шек жоқ болып, одан кейін Ақтөбе облысына барып келді. Сонымен қатар Семей, Шығыс Қазақстан облысындағы Семейдің, Абайдың туған жеріне барып келіп, Абайдың Жидебай ауылына барып, Абайдың жерленген жерін, туған жерін көріп, өте сондай қатты әсер айтып алып келді. Сол үшін осы туризм орталығының әртес қызметкерлеріне көп деген алғысымды білдіргім келеді. Рахмет. Рахмет сізге. Қызыңыз тек жақсы жағынан көріне берсін, өзін жақсы қырынан көрсете білсін, биіктерге жете берсін дейміз. Біздер әрине балаларының
сабақтарын жақсы оқып қана қоймай, бос уақыттарын жақсы өткізіп, өзіміздің, еліміздің, жана Ақтөбеге бар, Семейге бар деп жатыр. Әрине, біздің еліміздің қай өңіріне, қай қаласына барсақ та, ол жер тұнып тұрған тарих, сондықтан ата-ана үшінде бұл үлкен қуаныш, баласы артық білім жинап жатса, өзіне артық көріп жатса, үйреніп жатса, жүз рет естігенше бір рет көрген артық дейді, сондықтан бір рет барып көріп, өздері жақсы әсерімен бөлісіп жатыр екен. Осындай шәкірттеріңіз, осындай жақсы тілегін білдіретін ата-аналар көп болсын дейміз. Кезекті тағы да бір әнге берейік, құрметті көрермен. Әннен кейін хабар қонақтарымен әңгімемізді жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Өмір деген тәт-тәтті, қыздың бәрі жап-жақсы, бәрі сүйемін дейді, жүрек неге көнбейді, бәрі сүйемін дейді, жүрек неге көнбейді. Үйленші, үйленші, балалы болсаңшы, жасында, кәрінде, айтасың бәрінде. Өзім білемін, мен қашан үйленемін, жазаламандаршы мазаламандар. Өзім білемін, мен қашан үйленемін, жазаламандаршы мазаламандар. Бойдан боп, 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 бойдан боп. Сүйемін дейді, жүрек неге көнбейді, бәрі сүйемін дейді, жүрек неге көнбейді. Үйленші, үйленші, балалы болсаңшы, жасында, кәрінде, айтасың бәрінде. Өзім білемін, мен қашан үйленемін, жазаламандаршы мазаламандар. Өзім білемін, мен қашан үйленемін, жазаламандаршы мазаламандар. Жаным сүйген жан болмаса, кімге қалай үйленемін мен? Бойдан боп, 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 бойдан боп, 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 бойдан боп, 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 бойдан боп, жүрмін әлі.
Хабарымыз жалғастырамыз, құрметті көрермен. Бізде WhatsApp желісі арқылы хабарлама келген, оқи отырайық. Сәлематсіз ба, күн шуақ бағдарламасы. Сіздерге бүгінгі өткізіп отырған хабарларың үшін рахмет айтқымыз келеді. Шаралар өте мағыналы бастау, жұмыстар алға басын дейді, еңбектеріңіздің жемісін көре беріңіздер. Қатысып отырған оқушыларымызға тек алдарыңызға қойған мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Еліміздің туын биік көтеріп жүрулеріңізге тілектеспін. Асхат Серікқалиұлы, сіздің де еңбегіңіз жемісті болсын. Осындай шәкірттеріңіз көп болсын. Оларды жақсы жағына тәрбиелеп жүре беріңіз деген тілегімді білдіремін дейді. Көп-көп рахмет дейміз барша көрермендерге жақсы тілегін білдіріп жатқан. Біз енді әрине оқушылар өздерінің әсерлерімен бөлісемін десе, жалпы облыстық туризм және экология орталығының ұйымдастырып жатқан шаралары туралы айтатын болсақ, бір хабардың бір эфирінің уақыты жетпес, себебі жаңа да айтып жатыр, үлкен тағы да бір жетістікпен оралып жатыр деп міндетті түрде оларды да хабарға шақыратын боламыз. Жаңа хабар барысында тағы да айтылмай қалған экспедициялар туралы қысқаша айтып өтем десеңіз, сонымен әңгімемізді жалғастыра отырайық. Енді жыл сайын біз кезекті аймақаралық экспедиция өткіземіз. Экспедиция жыл сайын саны артып келеді. Биылғы енді атаулыдатыларға байланысты 20-шы жылдары білесіздер, ұлы абайдың 175 жылдығы. Соған байланысты біз Семей өңіріне экспедиция ұйымдастырған болатын. Осы жерде отырған Боранбайұлы жанысында экспедиция мүшесі. Экспедицияның енді басты мақсаты ұлы абайдың туған жерін оқушыларға көрсету, патриоттық тәрбие беру. Және оның туған жері Жидебей ауылына біз өзіміз сапар шеккен болатынбыз. Оқушылар жалпы оқушылардың ішінде облыстық байқауларға қатысса да біздің Мен отаным Қазақстан жайық толқын сол жеңімпаздарды алып, ішінен іріктеп алып, бірінші орын алған оқушыларға біз жолдама ретінде ұсынамыз жыл сайын. Бұл балалар үшін үлкен, ауылдағы оқушылар үшін үлкен жетістік деп ойлаймын. Экспедиция барып, керемет өңірлерді Абайдың туған жерін көріп көру бұл бір үлкен арман. Кез келген үлкен кісі болсын, бала болсын, сондай керемет киелі орындармен танысып, Абай, Шәкәрім, Мұхтар Әуезов сынды бүкіл қазақтың киелі жерінен шыққан, осы жерде Семей өңірінде дүниеге келген, осы музейлермен танысып, Жидебей жайлауында Абайдың өзінің тұрған жерін, оның пайдаланған тұрмыстық заттарын немесе үйін көргенде үлкен әсермен оралды оқушылар Семейден. Енді алдымызда атаулы тағы да даты тұр. Ұлы жеңістің 75 жылдығы, енді биылғы экспедицияны Волгоград қаласына ұйымдастырғымыз келеді. Оқушылар Волгоград қаласына апарғымыз келеді. Оған да облыстық деңгейі жеңімпаз оқушылар қатысады. Енді біздің туризм берері мол дейміз. Айтып отыр, жетекшілердің жетістігі болса да, ең бірінші оқушылардың жетістігін атап өтпеуге болмайды. Сахнаға немесе әділғазылардың алдына шығатын оқушылар. Біз мына жерден үйретіп жіберсек те, ана жерде ортада мен осы отырған оқушыларыма алғысымды білдіріп, өйткені олар бізді батысты, біздің орталықты, жалпы батысты сол ортада қорғап келіп жүр. Жақсы. Оқушылардың жетістігі енді үлкен. Жақсы, рахмет. Балаларға болашақта жақсы мамандық таңдап, өздері алға қойған мақсаттарына жетсін дегім келеді. Жақсы, рахмет. Ақжайық телеарнасы күндеріңізге сәттілік тілеймін. Бекешов Асхат Серікқалиұлының жеңгесімін дейді. Асхат жұмыстың жемісін көр, шәкірттерің өркендей берсін деп тілеймін дейді. Асхат мырза, біз енді уақыт тығыз. Шәкірттеріңізге айтарыңыз болса, тілегін білдіріп жатқан көрермендеріңізге айтар болса, сонымен хабарды аяқтасақ. Жақсы, рахмет тағы да баршаңызға. Осы өзімнің айтқан биыл енді 11-ші сынып оқып жатқан өзімнің екі үйірме оқушым, биыл 11-ші сынып. Алдағы биыл мектеп табалдырығына үлкен өмірге қадам басайын деп отыр. Сол ұбытыдан сүрінбей өтіп, белгілі таңдаған, сүйіп таңдаған мамандықтарынды таңдап, сол мамандықтың грант иегері атанып, соны үздік аяқтайды деген үлкен сенімім бар. Сол сенімді толық ақтайды деген ниетім бар. Сол осы оқушылардың барлығына сәттілік тілеймін. Және де енді үйірме оқушыларына әлі де жұмыстанамыз, және болашақта бірге жұмыстанып, үлкен жетістіктерді бағындырамыз деген ниетім бар. Жақсы, рахмет. Бүгіннен алтын уақыттарыңыз бөліп хабарға келгендеріңізге көп-көп рахмет дейміз. Біздер де оқушыларға тек сәттілік тілейміз. Қандай мамандық иесін болсаңыз да, өзіміздің елімізді, тәуелсіз елімізді туын көкке желбіретер үлкен азаматшалар болып өсіп-өнулеріңізге біздер де тілегімізді білдіреміз. Облыстық туризм орталығына барша аудандық туризм орталықтарының жұмыстарына сәттілік тілегіміз келеді. Жұмыстарыңыз жемісті болсын, осындай шәкірттеріңіз, осындай білімді оқушыларыңыз көп болсын дейміз. Құрметті көрермен, күн шуақтың бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Ертеңгі эфирде жүздескенше аман болайық, сау болайық.